Алматы облысындағы қант қызылшасын өсірумен айналысатын 30 шақты ірі шаруашылық көксу қант зауытынан әлі күнге дейін ақшаларын ала алмай отыр. Кәсіпорын шаруаларға 700 миллион 689 мың теңге қарыз. Ақпанның орта сауып, наурызда аяқ қалды. Біз болсақ көктемгі егіс жұмыстарына әлі дайын емеспіз. Ол қаржы бізге ауадай қажет дейді жетісулық шаруалар. Алматы облысындағы меншікті тілшіміз Ардақ Айбарұлы тарқатып айтсын. Ақсу ауданындағы фермерлердің бірі Жақан Қылышбеков өткен жылы 100 гектар жерге қант қызылшасын егіп, одан 3000 тонна өнім алған. Жиналған тәтті түбірді Талдықорған қаласының іргесіндегі көксу қант зауытына келіп өткізді. Кәсіпорын алғашқы транш ретінде шаруаға 7 миллион теңге төлепті. Қалғанын белгісіз себептермен кешіктіріп жатыр. Біздің әлі 32 миллион теңгеміз зауытта тұр, әлі ала алмай отырмыз. Бізге қазір қажет ол ақша. Өйткені қазір біз мына техникаларымызды дайындауымыз керек. Көктемгі егіс шаруашылығына жанар жағармайымызды алуымыз керек. Жұмысшылардың зарплатын төлеуіміз керек. Мұның үстіне 220 миллион теңгеге несие алған техникасын қоссаңыз, шаруаның бекерден бекер шырылдап жүрмегенін түсінуге болады. Бұл бір ғана Жақанның басындағы жағдай емес. Облыс бойынша қызылшасын аталған қант зауытына өткізіп, ақшасын ала алмай жүрген 30 шаруа қожалығы бар екен. Біз осы мәселе бойынша көксу қант зауыты бақылаушылар кеңесінің төрайымы Галина Баймурзиеваға хабарластық. Ол кісі Алматыда жүргенін айтып, шаруалардың алдындағы қордаланып қалған қарыздары бар екенін растады. Алаңдауға еш негіз жоқ. Біз ол қаржыны ақпан айының аяғына дейін қайтарып береміз, деді ол. Бұл сөзді Алматы облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Сексенбай Бекіш Мырза да растады. Қазіргі күні 690 миллиондай қаражат олар қарыз. Қазіргі күні мінекей 200 миллион төледі, 400 миллион қалды. 400 миллионды осы айдың аяғына дейін, ақпанның аяғына дейін бәрін төлеп беруге міндеттеме алып отыр. Олармен күнделікті сөйлесіп отыр. Жетісу өңірінің шаруалары өткен жылы 6000 гектар жерге қызылша егіп, көксу қант зауытына 241 мың тонна тәтті түбір өткізді. Оның жалпы құны 3 миллиард 416 миллион теңге. Соның тең жартысын мемлекет субсидиялап отыр. Бірақ субсидия әр айдың қорытындысы бойынша өңделген қызылша мен одан өндірілген өнімнің көлеміне қарай төленуде. Дәл қазір 20 мың тоннадай қант өндірілді. Сондықтан қарыздың бәрі толығымен қайтарылады. Сондай-ақ Ақсу қант зауытына биыл жаңа инвестор келді. Ақсу мен Сарқан ауданының шаруалары өсірген қызылшаларын ағымдағы жылы сонда өткізеді, дейді жергілікті билік басындағылар. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, Алматы облысынан, хабар 24.